Саламатсыздар ма? Өтірік амандасып отыр. Жаңа біз келгенімізде қояды. Боянып болдыңыз ба? ННН Фестке шақырту боксы. Ашып көру керек қой. Иә, ашып көру керек. Ол жақта 10 әнші болады. Иә, білемін ғой. Иә, 10 әнші Бармын ғой болады. ішінде. Ау? Мен бармын ғой ішінде. Сіз кімсіз? Бізде тек қыздардан Дарья Корн және Баян Сұлу. Мен Баян Сұлумын ғой. Өтірік айтпаңызшы. Алдап тұр, иә. Уай, мен аны көрдім бағана Тиктоктан. Сізге, міне, екі осындай вип билет. Кіммен келесіз? А, мен өзім выступать етемін ғой. Біреуге берсем болады ғой, ана. Жоқ, айтып тұрмын ғой, бізде екі қыз: Дарья Корн және Баян Сұлу. Одан басқа әншілер жоқ Не деп қыздардан. жауап беремін? Мен қалай сөйлесемін енді сізбен? Мынау Сол, кіммен келесіз? Мына екі билет сізге. Вип жерде отырасыз, күшті жерде. Сахна әдемі көрінеді, әншілер дәл алдыңызда ән айтады. Білмеймін, продюсермен келетін шығар. А, осы кісі ма? Есіміңіз кім? Темірхан. Рахат. Мына жақта афишамен таныссаңыз болады. Әділ Садраддин, ННН. Баян Сұлу. Төреғали Төреәлі, иә. Мына Баян Сұлу деген қыз, Дарья Корн, Жиза. Өзім басым ауырып ғой. Күшті, анау не? Сосын ННН дисциплина деген күнделік. Мен как раз осындай күнделік іздеп жүремін, блокнот, иә, анау. Мәссаған! Егер осыны күнде сіз толтырсаңыз, өскенде Баян Сұлу боласыз. Ура! Болды. Болғыңыз келе ме Баян Сұлу? Әрине. Онда күнде толтыру керек. Мысалы, таңғы рәсім деген бар. Сіз толтырып, толтырып, өскесін Баян Сұлу боласыз. Болды, рахмет. Аха. Мынау Мынау бутылка су ішетін. Бутылка. Мына жақта жазылған, мысалға, таңертең Бұны ішсе, Баян Сұлу жылы ұқсаймын ба, болмаса ішсем? НННге ұқсайсыз, өскесін ННН болып кетесіз соған ішсеңіз. Міне, жылы су дейді. Сол жылыны мына ішіне құйып қоясыз да, ішіп жүре бересіз жылы болып. Күшті, керемет. Мыналардың да дәмін көргім келіп жүреді. Рахмет, келеміз, құдай қаласа. Көңіл кейде қалай қаламай, көздеріңе қарай қарамай.